Футболдан премьер лига командалары арасында ел чемпионатының 20-шы турында қарағандылық Шахтер өз алаңында Шымкенттің Ордабасына 1-3 есебімен ұтылды. Кездесу басталысымен қонақтар ойын тізгінін өз қолдарына алып есеп ашты. Голдың авторы Юдин Юнозович. Осыдан кейін ойынның 68-ші минутында Андрей Карпович араға 20 минут салып, Мохаммед Арури гол соғып, Ордабасына алға шығарды. Қарағанды футболшылары тек бір голмен жауап қайырды. Қорытынды есеп 1-3. Осылайша алаңға негізгі ойыншылары шықпаған Шахтер ұтылды. Енді Виктор Кумыков шәкірттері Батамен болатын ойынға жан жақты дайындалады.